Е, сонымен қанша қаласың, житель? Айта берсейші. Ё-моё, мен саған нормаль бағаға ұсынып тұрған сияқтымын. Бес алмаз деген нормаль емес па, да? Е, қаяқтың, бір алмазға берсейші, бір алмазға. Е, бір алмаз деген құры бар. Онда саған бір алмаз түгілі, нөл алмазға да бере алмаймын, короче. Давай, давайсың. Ойбай, жүрмей қалған емес, бензин бітіп қалды ма? Так. Е, ақыры жүрмей тұр ғой, берсейші. Е, бір алмазға бермеймін, короче. Құры бар, үй жағыңа кетесің ба, қаяқ кетсең, кете бер. Мен, так, үйге барып тезірек немді алып келейін, бензин алып келейін. Так, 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 тезірек барайық. Ё-моё, ана қуа деген бір алмаз сұрап тұрған емес. Мәссаған. Так, бензинді алып алайын и, так, кілтімді алып алсайын. Так, все. Ух, мәссаған, анау әлі тұр ғой. Мә, так, айтайыншы. Е, кет дедім мен саған. Е, житель, саған бір алмазға бере алмаймын мен. Давай, бес алмаз алып кел, мен саған бес алмаз дәл қазір бере салайын сразу. Давай, кет, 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 уақыт жоқ менде, короче. Так, құйып жатыр, құйып жатыр. Все, толып қалған сияқты менің ойымша. Ну давай, бәрін құйып бітірсек тезірек, тезірек. О, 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 так, все, болып қалған сияқты. Мә саған, болды, лақтырып тастай салайық, осы жерге жата берсін. О, жүрді. Все, енді біз қазір, достар, йо, бәріңе ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Дарвин. Достар, бүгінгі видеомызда көріп тұрғандарыңыздай, мен мопедімді алып алдым да, бүгін че то складта шығардым. Бүгін мопедімді нормально жүріп тұр. Сол сатуға қойсам, бір алмазға келіп бір какой то бір житель мен бір алмазға сұрап тұр. Бір алмазға не қойып бермейсің ғой, бір алмазға, қуа деген таза. Мен, достар, бүгін біз орманға барамыз да, и орманда бір житель адасып кетті деген әңгімені естіп жатырмын осы ауылдан. Сол орманнан іздеп қайтатын боламын. Ақыры, достар, бізге полицейский мырзалар көмектеспей жатыр, мен өзім барып іздеп қайтатын боламын. Қазір мен заттардың бәрін дайындап, как положено, достар, бәрін дайындап алайын. Так, все, болды. Былай қарай есікті ашайық та. И так, все, бәрі, бүкіл оружиемізді алып алған дұрыс сияқты менің ойымша, достар. Өйткені, достар, бізде қазір не боларын ешкім білмейді, алдымызда не шығарын дегенде. И как раз бара жатырық. Қармақты ала салайық и тамақтардың бәрін алып алайық. Все, болды. Ендеше бізде все. Так, енді бізге тамақ, тағы тамақ алып алайық и есік жауып қоя салайық. Все, так, ал, так, оп, все, болды, есік құлыптап қойдым. Енді қалған заттардың бәрін сап қояйық, достар. Все, енді ал бізге, достар, сразу жол тарта берейік орманға қарай. Так, орман бізге былай қарай, ар жақта орман болу керек. Все, давай, тезірек, тезірек барайықшы. Мен саған жительді табу керек сияқты менің ойымша. Е, әйтпесе ауылдағы жительдер жылап жатыр, тауып берші, тауып берші деп мен күнде миымды ашытады. Все, так, уже келіп қалған сияқтымыз ба или қалай? Ойбай, ойбай, ойбай. Так, авария болып қалмайық, достар. Ақырындап, ақырындап жүрейік. Оппана, оппана, ойбай, ойбай. Так, все, так, осы жерден давай былайынан түсіп кетейік. Мәссаған, орманға да келіп қалған сияқтымын. О, все, так, что за үй анау? Так, ойбай, сыр, абайлашы. Мәссаған. Так, мен че то бір үй көріп тұрмын. Ойбай, құлап кетпейік. Бензині бітейін деп тұрған сияқты ма или қалай болып тұр? Че то мопедім че то дұрыс болмай тұр. Мына жерден былайынан бұрып шығып қарап көрейік. Мынау че за үй? Мынау қандай кузница, достар, мынау? Ойбай, ойбай, абайла, ей, сиыр. Так, мына есік құлыптап кете салайық. Ой, ойбай. Так, все, болды, есік құлыптап қойдым. Мәссаған, достар, мына кузницаны қараңыздар. Сіздер мынандай кузницаны көрдіңіздер ма, достар? Ё-моё, мына не деген ескіріп кеткен кузница сияқты ғой. Мына жерде че то ауыл болған сияқты ма? Мен че то іздеп келген сияқты едім, достар, мен жительді, но бірақ мына жерде мен че то бір кузница тауып алдым. Давайте мынаны былай қарай есікті ашып алайық та. Все, так, мына жаққа барып тығып қояйық, а біреу айдап кетсе, тағы да ана житель алып кетпесін менің мопедімді. Так, все, енді былай қарай ішіне кіріп көрейік. Кәні, қараңыздаршы, тура менің кузницам сияқты былай қарағанда. И так, мына жақта ешқандай ауыл жоқ, ешқандай житель көріп тұрған жоқпын, тып тыныш бәрі де. Ал давайте түсіп көрейік. Жаңбыр да құйып кетті. Мәссаған, ё-моё, достар, күн деген қарауытып кетті ғой. Че то қорқынышты да, уже қорқынышты басталған сияқты, достар. Найзағай ұрып жатыр, достар. Ё-моё, мәссаған, лавасы ескіріп кеткен ба или мынау су ма, біртүрлі, достар. Фу, достар, иісі де өте жаман. Мә, давайте бері қарай. Ой, есік ашылмайды че то. Мә саған, мә саған. Ух, достар, есікті бұзып кірдік ақыры. Мұнда біреу бар ма? Ойбай, достар, мынау не бәле? Шыны картина екен ғой, достар. Шошып кеттік қой біз кәдімгідей. Мынаның ішінде не бар өзі? Түсініксіз, түсініксіз. Че то біреу тұратын сияқты ма или тұрмайтын сияқты ма? Мына жерде факел тұрғанда че то түсініксіз болып тұр. А давайте сандықты ашып көрейік. Мәссаған, сандықта дым да жоқ қой, достар. Давайте калашымызды алып алайық. Мына сурет неге добалдай болып тұр, мына сурет? Еще орындығы бар екен, как положено бәрі. Қараңыздар, ешкім келіп тұрған жоқ па бізге? Давайте мопедімізді бері қарай кіргізіп қояйықшы, әйтпесе қазір, достар. Так, все, ойбай, ойбай, мына біреу ұрлап кетсе. Ойбай, не болып кетті мопедім менің? Все, болды, осы жерге кіргізіп қояйық, достар. И қазір алып алайық, достар. Давайте мына жерде шұқылап, қарап қарап көрейік, мүмкін, бір бәле бар шығар дегендей вот. Так, все нормально сияқты бәрі, бәрі. Ойбай, қайға шығып бара жатырмыз, а? Мәссаған! Так, түсінбедім. Так, достар, че то мына жерде мен бірдеңе байқап қалдым. Жаңа ғана бір қолым ары қарай кіріп кетті ма дуалға, бәле болды. Тексеріп көрейік дуалды, а? Че то, ей, ойбай, мәссаған, қайда түсіп кеттім мен, а? Қайда жатырмын мен? Ой, ух, как раз бізде су бар екен мына жерде. Давайте қолымызға, екінші қолымызға ұстап алайық, иә, бір қолымызға оружие ұстап алайық, достар. Так, все, свет жанып тұр, далада жаңбыр деген құйып тұр, достар. Мәссаған, мына жерде үш есік тұр, достар. Мүмкін, осының ішінде, мүмкін, жедел бар шығар. Мә, бізде далаға шығатын проход тұр, достар. Бекер кірдім мынаның ішіне мен. Е мое, достар, че то қорқып тұрмын. Давайте осы есікті ашып көрейік, давай. Ей, е, ойбай, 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 ойбай! Так, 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 түсінбедім. Е мое, достар, не анау? Так, тамақ жеп алайық. Так, коламызды алып алайық қазір. Все, так, ойбай, қоймай ақ қояйық свет. Не анау, достар, ішіндегі? И тағы да бір екі оружие алып алайық, достар. Ал, есікті ашайық. О, мә саған, мә саған, мә саған! Так, ішінде қақпан тұр, достар. Ойбай, ойбай, ішінде лава бар екен, достар. Жоқ, лавадан қорқып тұрмын мен. Біз, е, все болды, достар, біз түсінген сияқты, мен түсінген сияқтымын. Бізге былайынан ары қарай өту керек сияқты менің ойымша. Так, ой, ойбай, ей, мынау не бәле? Мынау лава ма точно? Ой, достар, бізде бір сандық бар екен еще. Мәссаған, бәсе, менің ойымша, достар, мына, ой, ойбай, мына қақпан ұмытып кеттік қой, достар. Так, менің ойымша, осы есікті ашу үшін осы сандықты алу керек сияқты. Менің ішінде бір заттар болу керек, по идее, достар. Давайте мына талдап тастайық. Все, так, достар, ана біреу келіп қалмасын, а? Так, қорқып тұрмын че то мен. Ух, бізде екі рычаг, достар. Бәсе, достар, мен түсінігім бойынша, осы есікті болса ашу керек сияқты менің түсінігім бойынша, достар. Так, ал, ей, так, бұл жерден аша алмайтын сияқтымыз, достар, біз. У, достар, біз аштық. Е, так, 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 достар, так, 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 мына кім, достар, мыналар? Ой, қараңғы жерден қорқынышты, ойбай, қараңғы жерден қорқынышты болып шығып жатыр, достар, мыналар. Мәссаған, қорқып тұрмын че то мен. Саған бітті ма? Все, достар, біткен сияқты менің ойымша. Бітті уже, достар. Ема, достар, қараңыздар. Так, так, все, мына алмаздардың бәрін тезірек алып алайық. Мына кузница, кішкентай кузницаның ішінде осындай заттар болатынын білмедім. Так, мә, достар, бізде уже еще лестница бар екен. Лестница деген, достар, менің ойымша, ана үстіне қарай шығатын не сияқты, менің проходқа шығатын сияқты. Все, достар, осы лестницаны алып алатын шығармыз. Қазірге кілтті тығып осы жаққа. И, достар, бізде соңғы бір есік қалды. Осы есікке қазір кіріп көретін боламыз. Давайте мына сразу так, қай жақта еді ол? А, все, болды, мына жақта екен ғой. Так, мына сындырып алайық та. Бізде как раз еще блоктар бар екен, достар. Мәссаған, блоктар бар екен. Так, мына есікті сындырып тасталамыз да, давай соңына қарай істейтін боламыз, достар. Ей, житель, сен не алып тұрсың бұның ішіне? Мәссаған, сен ұрын жоғалып кеткен сен емес па? Иә, иә, е, Дарвин, көмектесші, мен сенің ауылыңдағы жителімін ғой. Е, мәссаған, сен, житель, ойламадым сен осының ішінде екен деп. Е мое, мен негізі мен сені іздеуге шыққанмын. Мәссаған, е, қазір саған көмек беремін. Күте тұр, күте тұр. Менде, мәссаған, менде кирка да жоқ. Давайте барынша қолмен сындырып, қазір сен көмек деп, саған көмек беретін боламын. Ойбай, қазір не айтып кеттім мен? Күте тұр, шошып кеттік қой. Е мое, житель, қай жақта жүрсің сен вообще? Ой, ана жақта мені біреу че то біреу ұстап алды, қорқынышты, түрі қып қызыл, бір шайтан сияқты бір бәле. Шайтан сияқты дейсің ба? Ей, так, не, не айтып тұрсың, житель? Е мое, так, мынаны сындырып алайық қазір. Қазір, тоқта. Ойбай, әрең деген сындырып жатырмық қой. Мәссаған, ух, ойбай, қол деген ауырып кетті, житель, сен үшін бәрі. Так, қазір сындырып алайық. О, житель, е мое, әрең деген сені шығардым. Давай енді бері қарай шықсашы. Е, рахмет саған. Е мое, Дарвин, че то жүруге де шамам жоқ, шөлдеп өліп бара жатырмын. Давай, маған су берші, пожалуйста. Все, мен саған тамағыммен бірге суыңды да беремін. Кола ішіп ал, жақсылап тойып ал, мақұл ма? Все, все, жарайды. Е мое, давай шығамыз ба енді? Иә, жүр, қазір шығамыз. Жүр, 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 қазір тезірек кел, кел, мына жаққа қарай кел, бері қарай кел. Так, давай, кім бірінші шығып бастайды? Житель, бері кел. Давай, мына жерге шығасың ба сен бірінші? Е, давай, өзің шыға бер, одан кейін сенен кейін шығамын ғой. Все, все, давай, өзім шыға берейін онда мен. Так, ой, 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 так, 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 так. Ух, все, шықтық. Ал, житель, бері қарай шыға бер. Так, бері қарай шықсашы, күтемін мен сені осы жақта. Так, все, жедел болып шықтың ғой да. Енді все, кеттік, қайттық ауылға. Менде мопед бір, мопедтің артына отырып аласың да, екеуміз басып кетіп қалайық та. Все, все, кеттік онда. Е, бірақ ана келіп қалмай ма? Е, кім ол анау? Сен кім ұрлап кетті вообще? Кім, қаяққа кеттің сен вообще негізі? Е, білмеймін, осы орманның ішіне қозы шыққанмын негізі. Ну, одан кейін мен білмеймін, бір андай аузы дәу, жайынды бір бәле, андай сап сары біреулер әкетіп қалды мен. Сап сары дейсің ба? Е, ол бірінші комнатада емес па да? Иә, сонша қалдым ол. Е, оны өлтіріп тастадым мен. Смело жүре бер, кеттік. Е, так, жүр, қазір мен мопедімді әкелемін, дайындала бер қазір. Так, мопедімді тезірек мініп әкелейін. Так, жедел тұра берсін осы жақта. Оп, ана дейміз да. Ойбай, былай қарай шықсақ болды, достар. О, все, болды, былай қарай шығамыз қазір, қазір, қазір дайындап алайық. Оп, ойбай, ойбай. Так, жедел, қаяқтасың? Все, давай, мен артыма қарай міне берсін қазір. Так, мен моторларын шұқылап шұқылап жіберейін. Е, үйтіп сөйтіп келдік, а, жедел. Все, болды, тұра бер ауылда смело. Е, қорықпа, болды, бәрі нормально. Давай, енді бір бәле тиісіп жатса, маған айтасың ғой да. Все, все, е, сен болмасаң, өліп қалар едім ғой мен. 20 күн ашты, тамағым, қарным ашып, 20 күн отырдым ғой, білесің, түрменің ішінде. 20 күн қарның ашып отыра бердің ба? Иә, отыра бердім ғой. Көмек бергеніңе өте көп рахмет, жақсы болды. Давай, сен подписчиктер саған тіркелсін. Все, подписчиктер маған тіркелсе, өте өте керемет. Давай, жедел, аман сау болшы. Короче, так, мопедімді мына жерге қоя салайын. Ух, достар, иә, достар, бүгінгі видео ұнаса, тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Ал сау саламатта болыңыздар, давайте, достар.